Сәлем достар, сіздермен BI Academy және мен Тоқтамұрат Давлат. Біз өткен сабақтарда PHP тіліндегі функциялар, массивтер, операторлар туралы айттық. Бүгінгі сабақта жаңа тарау, жаңа бөлім, форма жасау және өңдеу, пост және get әдістері арқылы деректерді тасымалдауды үйренетін боламыз. Программамызға кіреміз. Форма жасамас бұрын форманың атын енгізейік. H1. Мысалы форма болсын. Так, енді форманы ашу үшін біз HTML-дегідей form тег арқылы жазатын боламыз. Form action. Мысалы check post.php. Және метод. Метод дегеніміз бұл деректерді тасымалдау әдісі post және get деп айттық. Бірінші пост қарастыратын болсақ, post. Так, формамыз ашылды. Енді ішіне бірнеше инпуттарды енгіз, яғни деректер тұратын ячейкаларды ашамыз. Input. Так. Бірінші бізде username болсын. Яғни пайдаланушы аты. Кейін placeholder. Placeholder дегеніміз бұл ячейканың ішінде жазылып тұратын сөз. Мысалы, атыңызды енгізіңіз. Так, енді класс берсек те болады, бермесек те болады. Класс берсек біздің формамыз әдемі шығады. Яғни Bootstrap'та дайын класстардың бірі, мысалы form control болсын. Дәл осындай тағы да инпуттарды енгізетін боламыз. Так, екінші бізде email адрес болсын, яғни email. Так, placeholder email'ды енгізіңіз болсын. Так, келесі бізде парол болсын, яғни password. Так, парол placeholder, паролды енгізіңіз. Келесі тег бізде text array. Text array тегі бұл үлкен мәтінді тексттерді жазу үшін қолданылады. Мысалы, text array name message болсын. Бізде ID calls rows керек емес. Так, бұған placeholder жазатын болсақ, хабарламаны енгізіңіз. Келесі бізде осы деректерді жіберу үшін кнопка создать етеміз. Кнопка бізде button немесе input type тілінде жаза берсек болады. Мысалы input type жазған кезде submit. Так, атын өзгертеміз. Value. Мысалы жіберу болсын. Кнопкамыз әдемі көріну үшін Bootstrap'тан дайын классты жазатын болсақ, класс button success. Формамыз дайын, енді сақтап тексеріп көретін болсақ. Вот, форма ашылды. Атыңызды енгізіңіз, email'ды енгізіңіз, паролды енгізіңіз, хабарламаны енгізіңіз. Форманың дизайны онша ұнамай тұр. Ол үшін біз интернетке кіреміз и bootstrap cdn.com деп жазатын болсақ, CSS-те дайын шаблон бар. Соны копировать етіп аламыз да программамызға қоямыз, хитке қоямыз. Яғни link. Так, ссылканы қойдық. Енді сақтаймыз. Енді тексеріп көреміз. Вот, бізде әдемі форма дайын болды. Енді екі жағынан шамалы 30 туп беретін болсақ, ол үшін біз формамызды бір блокқа аламыз. Так, div. Енді класс береміз. Bootstrap'тағыдай дайын класс. Контейнер деген. Яғни екі жағынан арақашықтық шамалы кішірейтеді. Сақтаймыз, тексеріп көреміз. Вот, бізде әдемі форма дайын болды. Енді мәліметтер енгізіп көреміз. Мысалы, пароль, хабарлама, болсын. Так, жіберу. Бізде ошибка берді.
Өйткені бізде checkpost.php деген файл жоқ деп бізге шығарып тұр. Ол үшін біз программамызға кіреміз және новыйдан файл создать етеміз. Сақтаймыз. checkpost.php деген файл ашамыз. Так, файлымыз ашылды. Енді бұған тек PHP кодтарын жазатын боламыз. PHP тегін ашатын боламыз. Енді берілген мәліметтерді экранға массив түрінде шығаратын болсақ, printr функциясын қолданамыз. Так, post. Яғни post дегеніміз бұл массив деген сөз. Сақтаймыз, тексеріп көреміз. Вот. Так, атыңызды, e-mail и пароль, хабарлама жіберу. Вот, бізге ассоциативті массив түрінде экранға шығарып берді. Яғни username кілт, давлат дегеніміз бұл мән. Дәл сондай e-mailді, парольді, хабарламаны экранға шығарып тұр. Енді бізге массив түрінде емес, дерек түрінде экранға шығару керек. Ол үшін программамызға кіреміз. Айнымалы жасайтын боламыз. Так, name, team, post. Бірінші бізде username. Так, екінші e-mail. E-mail. Келесі бізде пароль, яғни password. Так, айнымалын жазып алдық. Енді шарт қойсақ та болады. Яғни пайдаланушы атын енгізбегенде, e-mailін енгізбей кеткен кезде бізге экранға шығару керек. Біз мәліметтерді толық ендіріңіз деп. Ол үшін біз шарт қоямыз. If trim. Яғни trim функциясы жолдың басындағы және соңындағы арақашықтықтарды жояды. Name тең болсын. Яғни name бос орынға тең болған кезде бізге экранға шығару керек. Пайдаланушы аты енгізілмеді деп. Так, келесі тағы бір шарт қоятын болсақ, else if. Так, strlen. Яғни strlen жолдың ұзындығын білдіреді. Trim. Name. Яғни біз не жаздық? Бірден кіші немесе бірге тең. Сөздің ұзындығы бірге тең немесе бірден кіші болғанда бізге экранға шығару керек. Мұндай пайдаланушы аты жоқ деп. Так, тағы бір шарт қоятын болсақ, else if trim. Бізде келесі e-mail тең, яғни бос орынға тең болғанда және trim паролымыз бос орынға тең болғанда және trim post message, яғни хабарламамыз бос орынға тең болғанда онда бізге экранға шығару керек. Echo барлық мәліметтерді енгізіңіз деп. Так, шарт қойып болдық. Енді бұл шарттар орындалған кезде бізге else функциясы арқылы экранға шығару керек. Әдемілеп жазатын болсақ, мысалы h1 барлық мәліметтер. Келесі бізде p теги арқылы жазатын болсақ. Так, бірінші айнымалын жазамыз. Name
Так, дәл сондай басқа айнымалыны да жазып шығатын боламыз. Так, екінші бізде email. Келесі парол pass. Келесі post message. Хабарлама. Вот, шарттарды қойып болдық. Енді тексеріп көретін болсақ, сақтаймыз. Так, атыңызды енгізіңіз, email, парол жазамыз и хабарлама. Hello. Жібереміз. Вот, бізде барлық мәліметтер экранға шықты. Енді парол сан түрінде жазылып тұр. Оны кешерут етеміз керек. Яғни кеш түрінде жазатын болсақ, ол үшін программамызға кіреміз. Так. Passing MD5. Өткен сабақтарда өткендегідей MD5 функциясы арқылы паролды кешерут етеміз. Сақтаймыз. Тексеріп көреміз. Так, атымызды, email, пароль и хабарлама. Жіберу. Вот, бізде парол кеш түрінде берілді. Так, бұл мәліметтердің барлығын біз қолмен енгізіп шықтық. Енді цикл арқылы жүзеге асыратын болсақ. Ол үшін біз так. Echo барлық мәліметтер и for each циклы арқылы жазатын боламыз. For each post as key. Так, стрелка. Яғни валуяға тең болсын. Онда бізге экранға шығару керек. Валуяны. Валуя. Так, сақтаймыз, енді тексеріп көрсек. Так, атымызды енгіземіз. Email, пароль и хабарлама. Жіберу. Вот, бізде цикл арқылы экранға шықты. Мұнда парол сан түрінде беріліп тұр. Оны кеш түріне айналдыратын болсақ, тең болады. MD5 және пасқа. Енді сақтаймыз, тексеріп көреміз. Так, атымызды, email, парол жазамыз и хабарлама жібереміз. Вот, бізде парол кеш түрінде жазылды. Жалпы бүгінге осы. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.